Тұңғыш президент күні қарсаңында мыңнан астам қазақстандық Нұр Отан партиясының қатарына қосылды. Оларға елордада салтанатты түрде партиялық билеттері табысталды. Саяси бірлестік түрлі қызмет салаларындағы белсенді және талантты азаматтармен толықты. Арасында қостанайлық дәрігер, рентген хирург Болат Қанапин, Астана опера, опера труппасының директоры Азамат Шылтыргөзов, әнші Әйгерім Рақыш, мемлекеттік қызметшілерді даярлау орталығының директоры, Шымкенттен келген Дана Нұранова сынды азаматтар да бар. Әріптесіміз Қымбат Хангелдинада бүгін партия билетін алды. В масштабах истории 30 лет. Тарих ауқымында 30 жыл бұл бір қадам. Мен осы жылдан өтудің қаншалықты қиын болғанын білемін. Бірақ әлемде болып жатқан өзгерістерге қарап, алдағы уақытта да оңай болмайтын айтуға болады. Нұр Отан партиясының бағдарламасы өзекті түйткілдерді шешуге бағытталған. Осындай мықты саяси бірлестік елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың бастамасымен құрылды.